Өзгеде ақпарат. Көп балалы аналарға берілетін 21 000 теңге қазір қалай жүзеге асып жатыр. Атаулы әлеуметтік көмекті Түркістан облысына қарасты аудандар алып, қажетіне жаратып та үлгергендер бар. Мәселен, Ордабасы ауданында бүгінгі күнге дейін 4500-ге жуық адам тіркеліп, оның 1525-і мемлекет тарапынан берілетін қаражатқа қол жеткізген. Бұл туралы Ордабасы ауданындағы халықты жұмыспен қамту орталығының директоры Қарлыға Әбитаева мәлімдеді. Атаулы әлеуметтік көмекке тіркелу үшін құжат тапсырып жатқандар көп. Сондықтан жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері күн түн демей санаспай қызу іске кіріскен. Негізі Ордабасы ауданындағы жұмыспен қамту орталығында 34 қызметкер бар. Жаңадан 4 бөлім құрылған. Ордабасыдан қазір атаулы әлеуметтік қаражатты қолына алып, жеке кәсіп бастағандарды кезіктірдік. Солардың бірі Темірлан ауылының тұрғыны Александра. Ол мемлекеттен берілген 240 мың теңгені текке шашпай шағын кәсіп ашқан. Екі бөлмені жалдап, соның ішінде балаларға қосымша сабақ үйретуде. Қазір таңда 20 бала білімін жетілдіріп жатыр. Әрине арманы шағын кәсіпті үлкейту. Бізде Дорами деген оқу орталығы, біз өшерде математика, орыс тілі, үй жұмысы орындаймыз, және балаларға көмектесеміз. Мысалы, сочинение жазатын балалар бар, оқымайтын балалар бар, соған. Сол ақшаға, мысалы, біз карта алдық, ана бөлме полны бізде ойнататын бөлме, ойыншықтар, полка бәрі соған алдық.